Алматылық дәрігерлер тәуекел етіп гемофилиямен ауыратын науқасқа күрделі ота жасады. Осылайша 29 жастағы тұрғынды ұзақ жылдар бойы төзіп келген сырқатынан айықтырды. Бүгінде науқас өзін жақсы сезінгенімен дәрігерлердің ішіті бақылауында болуы тиіс. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады. Тұқым қуалайтын гемофилия ауруы сұңғатта 1993 жылы, яғни дүние есігін аша салған сәтте анықталған. Содан бері арнайы медициналық көмекті қажет ететіндер қатарында. Дәрігерлердің айтуынша ауру науқасқа анасы жағынан берілген. Емделмейді ғой енді, до конца жүресің осылай. Бірақ рисковать етпеуің керек та өмірің. Жүгіруге болмайды, ауысуға болмайды деген сияқты. 29 жастағы азамат отбасын құрған, бүгінде бір қыз тәрбиелеп отқан әке. Осыдан 3 жыл бұрын тізе буындарына қан ұйып, аяғын нық баса алмай қалған. Уақыт өте келе, жүру бұлай тұрсын, орнынан тұруға да шамасы келмейтін халге жетіпті. Это бір февральдің кезі ғой, примерно вообще жүре алмай қалдым. Жұна аяқ вообще басылмай қалды. Секіріп-секіріп жүрем, секіріп-секіріп жүрем. Туалетке неге үйде енді білесің ғой, барып келесің, басқа варианттар болмады тұр. Мен операцияға келу керек болды, басқа варианттар болмады. Науқас ота жасатуға келген сәтте көп ауруханалар бас тартқан. Себебі оның туа біткен ауруы мен тісін жұлудың өзі өміріне қауіп әкелетін көрінеді. Сондықтан Сұңғат қалқамандағы ауруханаға барып, ондағы білікті мамандарға қаралған. Екі аптадан кейін операция залына кіргізілген. Туғаннан гемофилиямен ауыратын науқасқа ота дәл осы жерде жасалған. Дәрігерлердің сөзінше операцияға кіріспес бұрын ол бірқатар тексеруден де өткен. Күрделі ота 1,5 сағатқа созылды. Операция кезінде біз қан тоқтамауға алдын ала дайындалдық. Сол гематологтармен бірге олар емін алдын ала керек препараттарды бізге айтты, ол кісіге дайындадық. Және біз бәріне дайын болдық десек те болады. Науқасқа жасалған ота қарапайым. Бірақ дәл осындай гемофилиямен ауыратын адамға Алматыда операцияны жасай бермейді. Гематолог мамандар тек қалалық нөмір 7-ші ауруханада ғана бар дейді медицина саласының білікті қызметкерлері. Розай Нұртай, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.